Аяш, мынаны қарашы, телефон сынып қалды. Қай жаққа барып жөндетсем болады? Ой, ескі телефон ғой мынау, камерасы да жөнді түсірмейді. Менікі сияқты бір телефон алып алсайшы. Ол Қымбат қой. OLX-та арзандары шығып жатыр қазір, көрмедің ба? Жоқ, көрсетші. Қарашы, мынаны қара, iPhone 16 Pro Max 450 000 теңгемен тұр. 450 000 450 000 теңге? теңге. Қазір бұлар Каспийден көрсең, 700 000 теңге. OLX-тан сен қанша есе аз. Номерін көрші. Жазшы. Алло. Аға, OLX-тан көріп звондап жатыр едім сізге. Аға, келіңіз. iPhone 16 Pro Max көрген едім, 450 000 теңге деп тұр екен. Иә, бар. Сіздерге Ленинград қаласына заказ берсем, қанша уақытта келеді? Ленинград қаласына бүгін тапсырыс беріп, қазір заклад жіберсеңіз, таңертең сағат 10-да Ленинград қаласында болады. Қанша жіберу керекпін сізге? 50 000 теңге жіберу керек. 50 000 теңге? Иә. Каспиге, халыққа? Киви кошелекқа жібересіз. Оны қалай жіберемін? Қазір WhatsApp-ыңызға жазамын. WhatsApp бар ма осы номер? Иә, бар. Қазір WhatsApp-қа жіберемін. Сіз маған сосын мекен жайыңызды тастап қойыңыз. Хорошо. Аха, жақсы, сау болыңыз. Шын екен, иә. Кәне, кірші WhatsApp-қа. Аха. Жібердім. Мен енді новый телефон болады менде. Каспийден қанша есеге арзан алдым зато. 450 000 теңгеге iPhone 16 Pro Max. Так, сағат 12 болып қалған ба? Аяш, Ау, айта бер. кеше сағат 10-да келемін деген бе телефонды? Телефонды ма? Иә. Иә, 10-да деді ғой. Сағат 12 болды ғой, қарашы. Звондап көрсейші кешегі номерге. Маған неге айтып отырсың оны? Өшік телефоны. Алмайды. Жаз, WhatsApp-ына жаз. WhatsApp-қа да жауап бермейді ғой. Аяш деймін. Қаш сен? WhatsApp-қа жауап бермейді. Иә. Сотканы алмайды. Жауап бермейді, даже сообщение бармай тұрған сияқты. Сен осы OLX-тан заказ берген жоқсың ба? Иә, ол кісіден заказ бердім ғой. Заклад сұрады сенен. Иә. Киви кошелекқа ақша алдыртты. Иә. Мәссаған. Не қылды? 10 күн бұрын ғана менің құрбым да осылай алданып қалды ғой. Серьезно айтып жатырсың ба сен? Иә. Ақша да жоқ. Қаншама жүгірді ол қыз. Адам да жоқ, телефон да жоқ па сонда? Жоқ. Интернет қазір алаяқтар болып шықты ғой. Иә. Ақша да жоқ, телефон да жоқ. Оказывается, интернет алаяқтық болып шықты ғой. Диана, Ау. сен де алдандың.